Әкімдердің жалақысы қанша? Халықты қызықтыратын бұл сұраққа енді әкімдер өздері жауап береді. Өйткені елімізде ашық әкімдік жобасы іске қосылған. Сонымен қатар жемқорлық бізге жат акциясы да жүзеге асып, халық пен билік арасындағы ашықтықты қолға алып жатыр. Әкімдердің жұрттан жасырып, табыс көзін айтпайтын заманы артта қалды. Қазір бәрі басқаша. Билік пен халық арасында ашықтық болуы қажет. Бұл қоғамда қолға алынып жатқан түрлі жобалар арқылы жүзеге асып жатыр. Дәл осындай бастамаларды Шымкент қаласында алғаш болып, Әл-Фараби ауданының әкімі Ғабит Мәуленқұлов қолға алды. Яғни, бүкпессіз ай сайынғы алатын жалақысын жайып салды. Ай сайын алатын менің жаңағы 380 бұл жаңағы қандай да бір төлемдерді алып тастамағанда, яғни толығымен берілетін. Оның ішінен пенсионный фонд, медстрахование, социальный, подоходный, яғни төртеуін алмағанда. Яғни қолға алатын 300 мыңдай болатын болса, соған 50% қосылады факторный бәліне шықалар. Әкімшілік қызметте мен тәртіптік жауапкершілікке тартылған емеспін. Саяси қызметке біз өткенімізге бір жылдай болды. Қазір ондай тәртіптік жауапкершілігіміз. Енді мүмкін хаттамалық ескертулер алған шығармыз, бірақ былай тәртіптік жаза алған. Иә, Мәуленқұловтың алатын жалақысы 380 мың болса, одан зейнетақы қорына, медициналық сақтандыруға, тағысын тағыларға 80 мыңдай ұстап қалады. Сөйтіп қалған 300 мыңға балдық шкала есебінен 50% тағы қосылады. Содан бас аяғы 450-500 мыңдай теңгені әкім қолын алады. Бұл акцияны жүріп жатқана бір ай болды. Осы акцияны қолдау мақсатында Әл-Фараби ауданының әкімі бірінші болып өзінің айлық жалақысын жариялаған болатын. Оның басты мақсаты неде? Біріншіден, мемлекеттік мекеме ашық болу үшін оның бірінші басшысы ашық болу керек. Сондықтан да ол ашықтық принципін қалыптастыру мақсатында ол бірінші өзінің айлығын жариялады. Және де бұл тек қана айлықты жариялап қалған жоқ, бұл акция челлендж ретінде басқа мемлекеттік мекеме басшыларына жолданды. Сол арқылы және де мынау қоғамда сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру болды. Басты мақсат осы. Себебі бізде мынандай да жаңағы опыт болды, тәжірибе деп айтсақ болады. Жаңағы кейбір мемлекеттік басшылар жаңағы өзінің айлықтарын жариялағысы келмеді. Жаңағы енді әртүрлі себептерге байланысты, бірақ біз осы стереотипті бұзғымыз келеді. Халықтардың арасында көптеген сұрақтар көбейетін. Бұл әкімдердің барлығы парақор деп айтатын, немесе бұл қанша айлық алып жатыр, бұлардың бәрі миллион алатын шығар деген. Осындай мәселелерге біз нүктесін қойғымыз келді. Адалдықты қолға алған жобаның басты мақсаты әкімдердің айлығын айғай салып айту емес, жалпақ жұртқа жариялау да емес. Тек ашықтық болса дейді, өйткені биліктегілердің халықтан бұғып қалары болмауы тиіс. Жанар Әуез, Нұрберік Тұрғын, Хайға қоғамдық телеарнасы.